Достар, сіздерге Мәрибешка. Бүгін біз осы Майнкрафт ойнап жатырмық. Марго екеуміз видео түсіріп. О, Марго. Иә. Давай, қояйық, болды. Видеоны бастайық. Иә. Давай. Бәріне сәлем, достар. Сіздерге Мәрибешка және менің қасымда. Ассалаумағалейкум, достар. Сіздерге Марго. Бүгін біз осы үйде тұрып, сіздерге бір сериал түсіретін боламыз. Бірақ бұл сериалдың атын осы видеоның астында қараңыздар. Және де видеоны не соңына дейін қарап қараңыздар. Уф, Альбешка, шаршадық, ұйықтайық та. Иә, шынымен де. Арго, үйдің жанып кеткені қызық болды, иә? Несі қызық болды? Үй жоқ, енді не істейміз қазір? Креативім де бітіп қалады. Сенде неше мың ақша бар? 10 мың доллар бар, сенде? Менде де 10 мың доллар. Ол бізде анау этажка үйлерде айтпақшы, 10 мыңға доллар бар ғой. Иә, зато давай сен ақшаны үй алайық, мен ақшама тамақтар алайық. Давай, давай. Кеттік. Оф, ютубер болғанымызға шүкір десейші. Марго, енді оны іші шамалы бар, бірақ до конца істелмеген. Оны біз өзіміз өзгертіп тастаймыз ғой сосын. Иә, иә. Креатив бар күндері салайық. Иә, екінші қабатта. Бірақ креативті ақша бермейді. Міне, міне, осы біздің квартирамыз. Мына жақта жителдер жоқ. Не кіріп кетеді мынау? Енді мынау арзан үйлер ғой. Осының жителдер кіріп кете береді. Сөйлеске ой, бля. Көріңдерші. Мына столдарды алып тастайық пока что. Житель өлтіргенімізге ақша төлеп жүрмейміз ба? Мен атып тастадым ғой жителді. Бәрібір. Камера жоқ қой. Мына жителді атып тастайын ал. Так, мен мына жаққа есік қойып қояйын, темір есік. Кроватьті қайда ұйықтаймыз біз сонда? Сол бірінші бөлмеге кірген бөлмеде. Негізі қорқып тұрмын. Иә, сотқа беріп жібермесін. Ақшамыз жоқ, 10 мың доллар. Ақша жоқ та полицияда жүрмейік. Так, мына жерге бөлме жасаймыз өзіміздің, достар. Видео үстінде тұрамыз. Альбешка. Ау. Мен тамақтардың бәрін алып келдім. Тамақ жоқ. Неше доллар кетті? А? Неше доллар кетті? 2 доллар ғой. 2 мың? Иә, 2 мың доллар. Қалай сонда 2 мың доллар? Ой, заттар қымбаттап кеткен. Ебах. Қалай жеткіземіз? Ой, менде 8 мың доллар ақ қалды. Ойбай, ақша. Түсіп кетті. Қазір беремін ақшаны. Менде деген бір өтірік ақшалар. Мына үйді әйтеуір бұрыш алдым, майонез алдым, кетчуп алдым. Болды ма? Иә. Бәрін салып тастайық. Менде тек шын ақшалар ғой. Сен менде әйтеуір жетерлі жерде ұрланған ақшалар тек. Сенде ше? Менде жоқ. Ақша жоқ, менде ақша жоқ. Короче, ала алмайсың, ә? Жоқ. Шетелдерден қазір қарызға 2 айға сұрай тұрамыз ба? Білмеймін. Көреміз сосын. О, айтпақшы, идея таптым. Айтпақшы, біз ютубта ақша табамыз ғой. Иә, табамыз сол жақтан. Бірақ сонда да біз ютубта қанша ақша қарайықшы. Ютубта ой, аз-ақ қой. Менде ше? Сенде ме? 1 мың доллар. Не, ап-аз-ақ қой. Менде вообще 500 доллар. 500 доллар. Жетеді ғой. 1500 доллар ма? Ап-аз-ақ қой, 2000 доллар. Мынауған жетпейді ғой. Сонда бізде вообще қазір 9500 доллар. Ол өте аз қазіргі заманға. Істеп тұрсың. Давай. Терезені де жасап тастау керек еді. Неге істемеген дұрыстап? Бірақ иә. Төбемізде тесік тесік. Енді не ғой? Сен бір жаңа үлкен үй сатып алу керек бізге. Е, Сірі үлкен үйді. Бірақ арман. Ол деген неше триллион доллар екенін білесің бе? Иә. 3 триллион доллар. Ойлап қарашы. Да, то еще. Е, давай мен жұмыс іздеп қояйық екеуміз, жүр. Не, сол. Бірақ бір арзан жұмыс істеу керек. Иә. Шахтаға жұмыс істейік па? Жоқ, жер қазатын давай. Давай, давай. Кеттік. Сол қаяқта еді, машинамен бару керек. Айтпақшы, мен Машина бар еді ғой. Ой, айтпақшы, машина. Не. Машина. Сол қазір алып кел. Бізге машинамыз қайда біздің? Так, Марго, болды, алып келдің ба машинаны? Е, міне. Так, Отыр, отырайық. Давай. Отырдым енді. Давай, кеттік, айда. Мә, қараш. Мұндай үйде отырсақ та, машинамыз қымбат қой біздің. Давай, осы машинаны сатайық па деп ойланып жүрмін ше. Жоқ, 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 жоқ. Машинаны сатып ақша істей аламыз. Мә, біздің Керек емес. арманымыз осы үй ғой. Е, не, мына жолмен жүремін десем, жайлап жүреміз. Давай, кел. Мына жерде машиналар тұрып Давай, қалған. тоқтат, тоқтат, тоқтат. Не ғой жұмысымыз мына жерде? Тоқтат, болды. Ойбай. Давай. Машина айдап білмеймін шамалы. Ой, мына жерде біздің машина отырады ғой. Қасқа. Е, жарайды, отыра берсінші. Біздің машина. Так, Марго, а не ғой біздің қазатын жеріміз? Жарайды, кел, қаза берейік, асықпай. Так, міне қазайық. Е, ба!